Баршаңызға сәлем, Нағыздам каналына қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен жареный пирожки пісіретін боламыз. Бір жасағаннан шығады, жасап көріңіздер. Алдымен ыдысымызға жылы айранымызды құйып аламыз. Айран болмаса, орнын сүтпен алмастырсаңыз болады. Енді ашытқымызды салып, тұз, шекер, сұйық майымызды салып, барлығын араластырып аламыз. Менде видеоға түспей қалыпты. Барлығын араластырып алып, бетін жауып, жылы жерге 15 минутқа қойып қоямыз. Ашытқымыз сәл-пәл көтерілуі қажет. Міне біздің ашытқымыз көтерілді 15 минутта. Енді үстіне електен өткізілген ұнымызды аз-аздан осылай қасықпен былғалап отырып, қамыр жасап аламыз. Осылай қоюланғаннан кейін тағы да ұнымызды салып, осылай біртіндеп аз-аздан салып отырамыз. Сонда қамырымыз жақсы көтерілетін болады, жұмсақ болады. Қамырымызды осылай ары қарай қолмен елеп бастадым. Осылай силиконовый коврикке қойып, ыңғайлы болу үшін аз-аздан ұн сеуіп отырып, қамырымызды жұмсақ қылып, қатты баспай, тек қолдың саусақтың ұшымен ғана осылай елеп аламыз. Иі қану керек, ішінде түйіршік болмау керек қамырдың. Осылай қарап отырып, жұмсақ қамыр елеп аламыз. Міне осындай жұмсақ қамыр шықты, эластичный осындай. Енді осы қамырымызды жылы жерге 40 минутқа қойып қоямыз, бетін жауып. Қамырымыз көтерілем дегенше картобымызды жуып алып, осылай біртіндеп кішкентай қылып турап, кастрюлемізге салып, суға пісіріп алатын боламыз. Енді картобымызға су құямыз, және де дәміне қарай тұз қосамыз. Енді қатты отқа қойып, бір қайнатып аламыз. Осылай бір қайнағаннан кейін астын баяулатып жай қылып қоямыз. Бір 20-30 минутта пісіп қалады. Енді осылай піскен картобымызды алып, суын ағызып тастаймыз. Азғантай су қалдырамыз, аз-маз. Енді дәміне қарай тұз бұрышын салып, үстіне сары май салып, сүт болса сүт қосып, осылай езіп аламыз. Ешқандай түйіршіксіз жұп-жұмсақ пюре жасаймыз. Енді біздің қамырымыз көтерілді. Алақанымызға сұйық май жағып, осылай жабыспас үшін қамырымызды алып, бөліктерге бөлеміз. Өзіңіз қаласаңыз, үлкен пирожки болса, үлкен қылып бөліп, кішкентай пирожки керек болса, майда-майда қылып бөліп, домалатып қоямыз. Қамырға ешқандай ұн қоспаймыз. Осылай сұйық майдың көмегімен жабыспайтындай етіп майлап отырамыз. Оқтаумен жазып, қатты жұқа да қылмаймыз, қатты қалың да қылмаймыз, орташа қылып жайып аламыз.
Мен кішкентай пирожки қылдым. Кішкентай балаларым осындай кішкентай пирожки жақсы көреді. Енді осындай салмасын салып, екі жағынан жабыстырамыз бір-біріне. Ешқандай тесік қалмау керек. Мықтылап, ашылмайтындай етіп, қаттырақ жабыстырамыз. Мінекей біздің пирожкилеріміздің уже біріншісі көтеріліп бастады, үрпиіп. Енді қызып тұрған майға қуырып аламыз. Асты орташа отта. Екі жағын қызартып қуырып аламыз. Еш қиындығы жоқ, оп-оңай осындай рецепт. Сақтап алыңыздар, маған тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал қарағандарыңызға рахмет. Қолдап кетейік.